Әліпби алқабының шетінде кішкентай ғ әрпі өмір сүретін. Ол басқаларға ұқсамайтын, үнін шығарғанда жел тербелгендей жұмсақ толқын туады. Бірақ өзі неге ерекше екенін білмейтін. Бір күні ғ таңертеңгі тұмам арасынан шыққан жұмбақ жаңғырықты естиді. Жаңғырық оны алыстағы күміс жартасқа шақырып тұрғандай. Ғ сол дыбыстың соңынан жүреді. Жолда ол түрлі көріністерді көреді. Жел тербелісі, баяу аққан бұлақ, алыстан күлімдеген алтын шаң. Бәрінің ортасында бір үйлесім бардай. Ақыры ғ күміс жартастың қасына жеткенде жаңғырық жауап береді. Жартас оның өз дауысын қайтарып терең етіп жаңғыртады. Сол сәтте ғ алғаш рет өзінің табиғатын сезінеді. Оның үні табиғаттағы жұмсақ дыбыстардың бір бөлігі. Желдің сыбыры, судың гүрілі, түнгі тыныштықтың кербелісі сияқты. Ғ мәз болып күлімсірейді. Өйткені ол енді білет. Оның күші ештеңені айқайлап айтпай, мейіріммен, әсемінмен дүниеге тыныштық сыйлауында. Сол күннен бастап ғ алқапқа қайтып оралып, өзінің ерекше үнін әр жерде қалдырып жүреді. Елеусіз, бірақ әдемі түрде.